Әмін. бірақ мойындауым керек фотомагниттер мен күткендей керемет емес бірақ содан кейін сіз маған фотомагниттер туралы материал жібердіңіз мені қызықтырды бұл жерде көп нәрсе бар деп кім ойлаған мен білмейтін нәрсенің астарында күн сайын бір оқиғаның болуы мүмкін екені қызық білесіз бе біз мұны ойланбастан тоңазытқышқа қойған сияқтымыз бірақ бұл шын мәнінде біз адамдар естеліктерді қалай сақтайтынымыз туралы өте терең нәрсені қозғайды бұл оларды шынайы сіз түсінесіз нақты етеді мен жүз пайыз сенімдімін жарайды біз тарих туралы айта бастағандықтан мен өткенге үңілуді жақсы көретінімді білесіз менің балалық шағымдағы тоңазытқыш пластик қаптамадағы магниттерге жабыстырылған бұлыңғыр демалыс суреттерінің ескерткіші сияқты болды мұның бәрі қашан басталды бұл фотосуреттерді кез келген нәрсеге жабыстыруға әуестену ме фотомагниттің нақты туған жерін анықтау өте қиын көптеген нәрселер сияқты бұл да трендтердің тамаша дауылы сіз балалық шағыңыздағы тоңазытқыш туралы айтқан сияқтысыз солай емес пе тоңазытқыштар жиырмасыншы ғасырдың ортасында үйлерде үйреншікті нәрсеге айналды сізде түрлі түсті фотосурет пайда болған кезде барлығы сол жерге жиналды ал басып шығару арзанырақ және ықшам болды кенеттен барлығы сүретке түсе бастады және оларды көрсеткісі келді біз тоңазытқыштан да жақсымыз дұрыс бұл бірінші дәрежелі жылжымайтын мүлік бірақ қызық осы жерден басталады бұл фотомагниттік компания әдетте бұл тәсілді қолданады сондықтан мен оның қалай жұмыс істейтінін білмеймін реттелетін пішіндер өшемдер және тұм. бұл келесі деңгейдегі фотомагниттер дәл солай менің ойымша олардың ойында магниттерден де көп нәрсе бар мұның бәрі жекелендіруге қатысты біз мұны барлық жерде көреміз адамдар жаппай өндірілетін барлық нәрсеге үйреніп қалған оларға өз айта алатын бірге нәрселер қажет жекелендірілген телефон қораптары арнайы кроссовкалар тіпті олар қалай аталады Spotify пішіміндегі ойнату тізімдері иә бұл күндері бәрі маған өзіме және өзіме байланысты және фото мегнат олар жай ғана оған қосылып жатыр бұл естеліктерді көрсету туралы бірақ мұны өзіңіз білесіз менің түсінуімше олардың сапасы жоғары басып шығару материалдар олардың барлығы ұзақ қызмет ету мерзіміне арналған дұрыс өйткені сіз оларға естеліктеріңізге сенесіз бір екі айдан кейін әжесінің өңі кеткен бұлыңғыр суреті ешкімге керек емес иә осыған сапаға назар аудара отырып олар и бұл жайғана ғана бір реттік заттар емес дейді бұл естелік білесіз бе сіз сақтай алатын уақыттың кішкене бөліктері осы әңгіменің бәрі мені ойландырды неге біз бәрібір барлық тоңазытқыштарымызға фотосуреттерді қоймаймыз менің айтайын дегенім бұл жай жақсы естелік емес ол жерде тағы бірдеңе болып жатыр ма о әрине мұны есте сақтаудың кішкентай триггерлері деп ойлаңыз солай ма олардың әр сөзбе сөз, -сөз қандай да бір оқиғаның сезімнің адамның суреті тоңазықтышты ашқан сайын сіз шынайы өмірдегі ең жарқын сәттері бар бейнені айналдыратын сияқтысыз білмеймін шынын айтайық олар әңгіменің басты бастамашылары менің айтайын дегенім кімнің әлі қонағы жоқ еді құдай ау мына жерде салынған ұятты сәбидің суретіне сенбедің дәл солай бұл әлеуметтік психология жүз біріншіден сіз өзіңізді көпшіліктің назарына ұсынасыз адамдарды өзара әрекеттесуге оқиғалармен естеліктермен бөлісуге шақырасыз осылайша біз бір бірімізге жақындай түсеміз бір бірімізбен байланысты сезінеміз сіз бұл жағдайдың қаншалықты цифрлық сипатқа ие болғанына қарсы әрекет деп ойламайсыз ба менің айтайын дегенім біздің телефондарымызда мыңдаған фотосуреттер сақталған бірақ фотомагнит оңай бұл мүлдем басқа мәселе ол көзге көрініп оны көрген сайын қуаныш пен аздап ұят сезімін тудырады бұл өте қызықты сәт бұл цифрлық шамадан тыс жүктеме әлемінде маңызды нәрсе туралы айтуға болатын нәрсе бар біз өткенімізбен осы физикалық байланысты қалаймыз адамдар әлі күнге дейін баспа фотоальбомдары мен қолмен жазылған хаттарды жақсы көреді бұл бір нәрсе экрандағы пиксельдер басқаша көрсетіледі түсінесіз бе айта кету керек бұл терең сүңгу мен үшін нағыз жаңалық болды бұл фотомагниттер мен мұны айтамын деп ешқашан ойламаппын бірақ олар өте терең сіздікі жөн бұл сізді ойландырады келесі жолы олардың біреуін көрсеңіз білмеймін екінші суретті түсіріңіз мұның астарында қандай оқиға жатыр бұл сізге қалай әсер етеді ал біздің цифрлық дәуірімізде бұл кішкентай физикалық нәрселер біздің маңызды нәрселерге қалай жабысатынымызда қандай рөл